Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Әділ. Бүгінгі видеода мен сіздерге STEPN App жобасында airdrop болды, сол airdrop туралы айтатын боламын. Бұл airdrop туралы мен өзімнің телеграм группамда айтқан болатын. Егер де кім тіркелген жоқ, төмендегі сілтеме арқылы өтіп, тіркеліп қойыңыздар. Осы жақта жаңадан шыққан airdroптардың бүкілін ең бірінші болып осы жаққа салатын боламын. STEPN App бізде, білетін шығарсыздар, анандай кроссовка, сондай тренд бақа, сондай бірдеңе болып жатыр ғой. Соның жаңа FAT дейтін токендарына бізде airdrop болып жатыр, яғни біздер осыны тегін ала аламыз күн сайын кіріп. 6 күннен кейін бізде дедлайн болады, жаңа токен шығады, осы FAT деген. Сосын біз оны алып сата аламыз. Не істеу керек? Дым қиындығы жоқ, төменгі сілтемесін қалдырамын, осы сайтқа өтеміз. Осылай өтесіздер, содан кейін почталарыңызды аласыздар осылай и мына жерге қоясыздар, болды. Осыны басасыздар және де сіздің почтаңызға осындай сообщение келеді. Но промоакцияға кіріңіздер, мына жерде келмесе, осы жерге кіріп, мынаны аласыздар да, мына кодты бүйтіп копировать и вставить, болды. Сіздерге күн сайын 6 сағат сайын кіріп, осы FAT токенін жинай аласыздар. Сіздерге абуз жасауға болады, жай ғана почта керек сіздерге, немесе временный почта бар, соларды қолданып, абуз жасап, токен жинап алсаңыздар болады. 6 күннен кейін сіз, сосын сіздерге осы токенді жібереді, сата аласыздар. Мына жерге кошелек қосу үшін, айтпақшы, кошелек қосуды айтып өтейін. Айтпақшы, сіздерге мына жақта Авалонның сетіндегі кошелек керек, яғни сіздерде MetaMask болса, Авалонның сетіндегі кошелек керек. Авалонды қалай қосамыз, айтып өтейін. Төменге осы сайттың сілтемесін қалдырып өтемін. Осылайша Авалон дегенді басасыздар да, мынаны басасыз, Connect дегенді, и содан кейін сіздерге мына жерге шығады Connect ету. Сіздерге осы Авалонның сеті қосылады. Менде ол уже бар, міне, қосылып тұр. Осы жерде кошелекті копировать етемін де, мынаны басам и осы жерге қоямын. Менде уже кошелегім қойылып тұр, сіздер де солай қоя аласыздар. Мысалы, сіз мына жерде Add Wallet дегенді басып, кошелектеріңізді осылай қойып, save-ті баса аласыздар, болды. Осындай керемет airdrop болды, бүкіліне қатысуға кеңес беремін. Тегін жай ғана токендер аласыздар, сосын оның бағасы өсуі мүмкін, сата аласыздар, тағы да басқа деген сияқты. Біздің ВК группамызға тіркеліңіздер, бұл жаққа да бұл airdроптарды салып отырамын. Және де біздің телеграмға тіркеліңіздер, ең бірінші болып мен телеграмға саламын. Біздің каналға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар, келесі видеоларда кездескенше.